Сәлем, достар! Мен сіздерге бүгін Трендиолға қалай регистрация жасау керек екенін көрсеткім келеді. Ең бірінші біз бірінші скачать етіп аламыз. Ары қарай кіріп, Түркияды таңдаймыз. Түркияды таңдап болғаннан кейін ашылады. Еркек немесе kadın дейді. Еркек — ер азаматтар, kadın — әйел заты. Біз kadın ды таңдаймыз. Evet, isterim ді басамыз, разрешить ті басамыз. Міне, ашылды. Енді регистрация жасаймыз. Hesabım ді кіреміз. Шет жағында адам тұрған. Сіз Google немесе Apple немесе Facebook арқылы тіркеле аласыз. Бізге Apple мен оңайырақ болады, сондықтан біз Apple мен тіркелеміз. Қазір Face ID-іміз ашылсын. Міне, ашылды, біз тіркелдік.